Сәлем достар, біз сіздермен ұлттық бірыңғай тестке арналған есептерді шығарудамыз. Келесі бізде 16 есептің шарты мына түрде. Б және С сандары 0-ден үлкен шартын қанағаттандыратын квадратты бір астындағы Б мен С-ның көбейтіндісінің кубының кубы қатынасы ол квадратты бір астындағы Б мен С-ның көбейтіндісіне қандай өрнекке тең екенін табуымыз керек. Олай болса, берілген өрнекті ықшамдайық. Алдымен квадратты бір астындағы өрнектің өзін көбейткіштерге жіктейік. BC-ның квадраты көбейтілген BC. Яғни дәреже көрсеткіштерін қосатын болсақ, 2-ге 1-ді қоссақ, BC-ның 3-ші дәрежесі шығады. Енді алымындағы әр өрнекті, яғни әр көбейткішті жеке-жеке түбірге алайық. Сонда бізде квадратты бір астындағы BC-ның квадраты көбейтілген квадратты бір астындағы BC бөлінген квадратты бір астындағы BC. Бұл жердегі квадратты бір астындағы BC-лар қысқарып кетеді. Ал квадратты бір астындағы B мен С-ның көбейтіндісінің квадраты қалады. Енді түбір астынан біз квадрат болғандықтан екі өрнекті шығара аламыз. Яғни бізде шығады модуль астындағы BC. Бұл жердегі шарт бойынша B-ның да С-ның да мәні оң сан болғандықтан бұл өрнегіміз тең болады B мен С-ның көбейтіндісіне. Келесі 17 есептің шартынан қарастырайық. Бізге 100 литрлік ыдысқа қышқылдық пайызы 50% болатындай белгісіз екі өлшемдегі бірінші 30% қышқылдан 55% қышқылдың екеуін қосқанда 50% қышқыл алатындай 100 литр көлеміне толатындай белгісіз 30 литрлықтан қанша литр алуымыз керек, ал 55% қышқылдан қанша литр қосуымыз қажет. Олай болса, берілген сызба арқылы теңдеу құрсақ. Бізге 30% қышқылдан X литр деп алайық, ал 55% қышқылдан Y деп алайық. Сонда Y пен X-тің өлшемдерін қосқан кезде ол бізде 100 литрға тең болу керек. Сонда бірінші теңдеуіміз X қосылған Y тең болады 100 литрге. Енді мына жердегі 30% қышқылды, яғни ол 30% қышқылды біз 30-ды 100-ге бөлетін болсақ, 0,3X қосылған. Енді 55% қышқылдан 55%-ді біз санға айналдыратын болсақ, 55-ті 100-ге бөлсек, 0,155Y болады. Осылардың қосындысы тең болу керек. 50%-іміз ол 50-ді 100-ге бөлетін болсақ, 2-ден 1, 2-ден 1-ді көбейтеміз 100 литрге. Яғни бұл бізде теңдеулер жүйесі болып табылады. Бірінші теңдеуден айнымалы X-тің мәнін тапсақ, X тең 100-ден азайтамыз Y-ті. Ал екінші теңдеудегі X-тің орнына 100 алынған Y-ті қоямыз. Сонда 0,3 жақшаның ішінде 100 алынған Y қосылған 0,100-ден 55Y тең болады 2 мен 100-ді қысқартсақ 50-ге. Енді бұл жерден соңғы теңдеуіміздің өзі тек Y айнымалысына ғана тәуелді. Осыны ықшамдаймыз. 0,3-ті 100-ге көбейтсек 30, 0,3-ті Y-ге көбейтсек минус 0,3Y қосылған 0,100-ден 55Y тең болады 50-ге. Олай болса, минус 0,3Y-ге қоссақ 0,100-ден 55Y-ті тең болады 0,100-ден 25Y. Тең болады 50-ден 30-ды азайтсақ 20-ға. Енді Y-тің мәнін табатын болсақ, Y-тен 20-ны бөлеміз 0,100-ден 25-ге немесе 4-ден 1-ге. Бөлу көбейтуге ауысатта 4-ден 1-ге керсан 4 болады. Сонда 20-ға 4-ті көбейтсек, Y тең болады 80-ге. Яғни ол бізде Y 55%, яғни 55% қышқыл болса, яғни 55% қышқылдан біз 80 литрді құюымыз керек. Ал 30% қышқылдан табу үшін X тең 100-ден азайтамыз 80-ді. Сонда X тең 20.
Сонда жауабын жазатын болсақ, бұл жерде 30% қышқылдан құюымыз керек 20 литр. Жауабы 30% қышқылдан құямыз 20 литр. Ал 55% қышқылдан біз құюымыз керек 80 литрді. 80 литр. Егер жауабы бұл түрде болмаса, онда жауабы 20 литр мен 80 литрді аласыздар. Біз сіздермен қарастырдық ұлттық бірыңғай тестке арналған есептердің шығару жолдарын. Келесі кездескенше сау болыңдар.